Адамдар мені білмейді деп қапаланба, мен адамдарды білмеймін деп қапалан. Ескіден келе жатқан қате, қазіргі ақиқатқа да қауіпті. Еңбек, ақыл мен мәдениеттің бүкіл адам баласына ортақ мерекесіне апаратын тура жол. Меніңше, әрбір есті адамы өзінен жақсы кісінің қасынан табылуға тырысады. Адамға ең бірінші білім емес, тәрбие берілуі керек. Тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас жауы. Болашақта оның барлық өміріне опат әкеледі. Білімді жинау жеткіліксіз, оны іс жүзінде пайдалану керек. Армандау жеткіліксіз, әрекет ету керек. Өз мүмкіндігіңді ескеріп, оны үнемі дамытуға тырысу керек. Жалқауға сөз, жаманға таяқ өтпес. Неғұрлым асықсаң, соғұрлым аз істейсің. Табыс. Бұл маңдай тердің көрсеткіші. Қаншалықты көп терлесеңіз, соншалықты табысты боласыз. Мен қазір бар нәрсеге қол жеткіздім. Өйткені мен көп жұмыс істедім. Ештеңе. Кездейсоқ дәл осылай болмай, біз ұмтылуымыз керек. Мақсатқа толықтай арнауымыз керек. Және әрине, сізге сәттілік қажет. Сәтсіздік бәрінде ақылға салып жаңадан бастауға берілетін мүмкіндік. Жақсы суретшілер көшіреді, ал олы суретшілер ұрлайды. Адам баласы адам баласынан ақыл, ғылым, ар, мінез деген нәрселермен озады. Халқыңа адал бол, жауыңа қатал бол, досыңа адал бол. Әрекет етпей арманға жетуді ойлау, егін екпей, оны жинаумен тең. Адам есті білгені арқылы ғана жетілмейді, еңбек пен іс-әрекет үстінде қалыптасады.